көп адам өзінің жұмысында өмірін өткізіп жатыр ғой. Ал сол жұмысы өзіне ұнамайтын на нелюбимой работе жұмыс істеп жүр адамдар. Сөйтіп өмірі өтіп жатыр. Ал енді сол 8 сағат жұмыста өтетін өмірі, ол соның өмірі ғой. Сол адамдар соны жұмысты жұмыс ретінде қарайды да, жұмысқа бару, ақша табу деп. Қазір жұмысқа барып келем, жай ақша табамын, жетем деп. Ал оның одан кейінгі өмірін ол екіге бөліп қарайды да, жұмыстағы өмір и жұмыстан кейінгі өмір. Кейбір адамдар жұмыстан кейінгі заживу, выходной алғанда өмір сүрем, жақсы өмір сүрем, отпуск алғанда жақсы өмір сүрем дейді. Ал жұмыстағы кезде ол өмір сүргенге санамайды дейді. Өйткені ол жұмыс өзіне ұнамайды, сонда адамдармен де ұнамайды. Көрдің бе? Ол жұмысты өзі таңдаған да жоқ. Әйтеуір еріксіз сол жұмыста жұмыс істеп жүр. Әйтеуір ақша табамын ғой деп. И ол тауып жүрген ақшасы бір зарплата. Ол соған стоит или не стоит, или не тема. Берекелі бола ма ол жұмыс сосын. Ұнамсыз болғаннан кейін, ол жерде махаббат болмағаннан кейін, өзінің жан қалауы болмағаннан кейін, көрдің бе? Сол жаңағы ой, адамдар мысалы жұмыс істеп жүр, қаншама адам. Жаңағы айлыққа, зарплатаға, выходной күтіп жүр, отпускқа күтіп жүр. Сол кезде ол өмірі былай қарасаң өтіп жатыр. Ал оның өмірі драгоценный өмір ғой ол. Уақыты оның теңдессіз, бағалаусыз, бағасыз, теңдессіз, драгоценный. Сол өмірі өтіп жатыр. Ал ол жаңағы сол жұмыс істеп жүрген кезде ол жол жұмысында мысалы жұмыста адамдармен ұрысады, өзінің жаңағы ашуланады, жек көретін адамдар болады, неше түрлі жағымсыз эмоциялар өз ішінен шығып жатыр, сөйтіп ол өз өмірін жаңағыдай құртып жатыр деуге болады. Өйткені қаншама жұмысы бар, өзінің денсаулығын нұсқан келетін, нерві жүйесін нұсқан келетін, эмоциясын нұсқан келетін жұмыстар өте көп. Ол жұмыста істеп жүрген кезде ол ойлану керек, бұл жұмыс маған керек пе, керек жоқ па? Бұл жұмыс маған пайдалы ма, пайдалы емес па? Бұл жұмыс маған өзімнің потенциалымды ашуға көмекте беріп жатыр ма, беріп жатқан жоқ па? Бұл жұмыс арқылы мен өзімді бақытты сезініп жатырмын, сезініп жатқан жоқпын ба деген сияқты. Ойлану керек. И сіз өзіңіздің жаңағы неңізді, ресурсыңызды сол жұмыста жағып жатқан жоқсыз ба? Өзіңіздің жаңа еркіңізден тыс жұмыс істеп, эмоцияңызды жаңағы нервы жүйелеріңізді құртып жатқан жоқсыз ба? Көрдіңіз бе? Өз күш қуатыңызды осы жұмыста жаңағындай құртып, өзіңізге нұсқан келтіріп жатқан жоқсыз ба? Соны ойлану керек. Сол кезде бұл жұмыс маған керек пе, керек жоқ па деп ойлану керек. Ал менің ойымша, әр адам жұмыс істеген кезде ол жұмыс по душе болу керек. Міне, от души істеу керек. Как минимум ол жұмыс сізге нұсқан келтірмеу керек. Денсаулығыңызға, нерв жүйеңізге, эмоцияңызға. Как минимум. Ал нормальный жұмыс ол сізге былай радость, қуаныш, қуана істеу керек. От души істеу керек. Өзіңіз өмірдің көзқарасыңызға, өмірлік принциптеріңізге сай болу керек. Кейбір жұмыстарда сіз сол жұмысты істеп жүрген кезде сол жұмыстың жаңағы заңымен жұмыс жүресіз. Сол жұмыстың тәртібімен жүресіз. Кейбір жұмыстар сіздің жаңағы принципіңізге, өмірлік көзқарасыңызға сай емес болуы мүмкін. Сол сәттерде сіз өзіңіз эгоңызды сындырып, өзіңіздің принциптарыңызды сындырып, сол жұмыстың жаңағы ырқына жығылып, сөйтіп өзіңіз андай во вред себе жұмыс істеуіңіз мүмкін. Енді сол жұмыс сондай нәрсеге ақшасы соған тұра ма? Тұрмайды да болуы мүмкін мысалы. Кейбір жұмыстар ақшасы аз жұмыстарды істейтін, бірақ көп энергия жұмсайды, көп күш қуат жұмсайды, бірақ ақшасы аз, соған сай емес көп мысалы жұмыстар қарап отырсаңыз. Бірақ адамдар сонда істеп жүр, бүкіл өмірі сонда өтіп жатыр. Өмірлері көз алдарында өтіп жатыр. 40 жыл, 50 жыл бір орында істейді, пенсияға шығады, бітті, ол кісі түк көрмеген, ешқайда шықпаған, әйтеуір бір сарында жүре берген, әйтеуір бір суббота демалады, бір
бір жылына бір келетін отпускада бір жаққа демалады, оның өзі бір шалқып балқып жүрмейді. Көрдіңіз ба? Сондықтан сізге жұмысыңызды таңдаған кезде істеп жүрген жұмысы сізге ұнамайтын болса, сізге қуаныш әкелмейтін болса, сізге андай денсаулығыңыз құртып жатқан болса, ойлануыңыз керек. Бұл сіздің өміріңіз, ол жұмыс жеке нәрсе, өмір жеке нәрсе емес, ол жұмыс сіздің де өміріңіз. Жұмыста да біз өмір сүреміз. Жұмыста да ол біздің бір бөлшегіміз. Жұмыстағы адамдар да біздің екінші жан үйеміз. Сондықтан жұмысты таңдаған кезде, жұмысты істеп жүрген кезде ойлану керек. Ол менікі ме, менікі емес па деп. От души істеу керек.